Сәлем, Томирис. Сәлем. Сен қайда келдің? Гүлдердің қасында. Гүлдердің, бүгін біз дала гүлдерін көреміз, иә, Томирис? Мынаның гүлінің аты түйметақ. Түймедақ, иә? Ва, қандай әдемі. Қандай түстер бұл, Томирис? Ақ пен сары. Ақ пен сары. Ол гүлден шай істейді. Иә, бұл гүлден шай істейді балалар. Иә. Мынандай гүл бар екен. Оның гүліні кермек. Бұл гүлдің аты қандай? Кермек. Кермек. Вау, қандай түсті бұл? Фиолетовый түс. Иіскеп көресің ба? Иә. Шампунь иісі шығады. Шампуньның иісі шығады. Иә, мен алып қоямын. Ала ғой. Упс. Анашым, мына тағы гүл бар. Тағы гүл бар. Қандай гүл екен ол? Мынандай үлкен алып бересіз бе? Қандай үлкен алып берейін? Мынандайдан. Түймедақтан алып берейін ба? Иә, үлкен сияқты мынандай. Аха, қазір алып беремін. Не болды, Томирис? Томи, не болды? Ара мен қасыма келе береді. Ара? Қайда ол аралар? Ана досым естідім оны. Дауысын естідің. Қазір көреміз. Көрсек, келмей айтамыз. Жүр алдыға қарай. Сары гүлдер тауайықшы. Мында сары гүлдер бар екен, иә? Яман гүлдер ұнайды. Анашым, тағы бір гүл бар екен, фиолетовый цвет. Фиолетовый? Еще домашына отыруға болады. Отыра ғой, бар, мен саған алып беремін. Иә. Томирис, саған қайсы гүлдер ұнады? Мынандай гүлдер. Жоқ, қайсысы ұнады қатты, біреуін айтшы. Маған фиолетовый цвет. Фиолетовый цвет ұнады ма? Иә. Маған гүлдер қатты ұнайды. Мына жақта тағы бір гүл бар. Иә. Анашым, қарашы, қыз. Қыз, вау. Мына жақта лабакада. Бұлттарда, Бұлттарда динозавр шықты. бұлттарда динозавр. Еще Иә. кря-кря шықты. Кря-кря үйрек ол. Үйрек шықты. Жақсы, қызым, жүре ғой. Жарайды. Достар, лайк басуға ұмытпаңыздар. Пока-пока. Пока. Тік-тік.